Қымбат көрермендер, мінекей біз жақсылап тұрып жайғастық, ол дегеніміз орта толды, студияда қонақ бар деген сөз. Ендеше таныстыра кетейік, Нұрғасыр мешітінің наиб имамы Серікжан Еншібайұлы бізде қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Ораза, ең бастысы, біз тікелей эфирдеміз, бізге хабарласқан көрермен бағдарламамызды, яғни сізге деген сауалымызды содан бастасақ. Қабылдайық, қайырлы таң. Қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Я, техникалық ақауларға байланысып кеткен сияқты, дегенмен көрермендерімізге ескертеміз. Сұрақ қоюға болады, қаттырақ сөйлесеңіз. Аха. Мен ораза ұстауға бірінші рет ниет бұрып едім, бірақ түнде сағатты дұрыс қоймай ұйықтап қалыппын. Бүгін жалғастыруыма болады ма? Рахмет сұрағыңызға. Енді егер ниет етіп жатып, сәресіге тұра алмаған жағдайда, сол ниетімізді жалғастыруымыз керек. Тамақ, су іштен ішпестен, яғни ниетімізді, мысалы, кеш тұрып қаламыз, күн таң атып кеткен, күн шығып кеткен деген сияқты. Ол кезде сол ниетімізді жалғастырып, ешқандай шай тамақ ішпестен ниетімізді жалғастыра беруіміз керек. Ал егер тұрғаннан кейін жаңағы аузымызды шай тамақ ішіп қойған жағдайда, ол күнді кейін қазасын ұстауымыз керек болады. Яғни мен кеш тұрып қалдым деп, оразаға ниет етпей, ниетін бұзып жіберген жағдайда, кейіннен ораза біткеннен кейін, айттан кейін бір күн қазасын ұстайды. Ертеңге ниет етіп, ертең сағат жаңағы, бүгін мысалы сағат 2:50-де ауыз бекіттік, ертең сол уақыт бойынша ертеңге ниет етіп ауызын бекіту керек. Ал егер жаңағындай кеш тұрып, ештеңе шай тамақ ішпесе, онда оразасын ары қарай жалғастыра береді. Яғни ниетін ары жалғастыра береді. Түсінікті, енді осы жерде мен бір сұрақ қойғым келіп отыр, ол өзіме қатысты сұрақ десем де қателеспеймін. Ораза ұстаймын деп жүргеніме бірнеше жыл болды, бірақ іштей дайын емес сияқтымын, иә? Осы мысалға айтып жатады кейбір адамдар, адам бірінші дайындалу керек дейді. Негізі қалай, сол туралы айтып кетсеңіз? Енді жалпы мынау ислам дініндегі құлшылықтар, бұл негізі адамды тәрбиелеу мақсатында. Ең басты мақсаты бұл айтқанда адамды тәрбиелеу. Ораза құлшылығыда бұл адамды сабырлыққа, төзімділікке, жаман әдеттерден өзін аулақ ұстауға тәрбиелейтін бірден бір құлшылық деп айтсақ болады. Сондықтан әлі мен дайын емеспін, әлі жаман әдеттерім бар, немесе іштей жаңа дайын емеспін деген сияқты сөздерді айтып отырып, негізінде ниет етіп бастап кетсе, яғни оразаға, ол адамды сол құлшылық өзі дайындайды, өзі ары қарай тәрбиелейді деп айтсақ болады. Яғни намаз болсын, ораза болсын, негізінде Құран Кәрімде айтады, мысалы намазда. Еш күмәнсіз намаз адамды арсыздықтан, жаманшылықтан тияды деп. Яғни намазға бастаған адам жаман әдеттерден тиылады. Сол сияқты ораза да, оразаға ниет еткен адам, мысалы айтатын болсақ, бір аштықтың не екенін сезінеді. Кедей адамдардың, аш жүрген адамдардың жағдайын түсінеді. Оларға деген мейірім оянады. Сондықтан оразаны адам сезініп, өзі ұстап көру керек. Сол кезде ол қаншалықты өзінің былай айтқанда дайын екен, қаншалықты жаман әдеттерін бар екендігін сол кезде сезінеді. Сол кезде одан былай айтқанда сабыр етіп, өзін ұстай алады өзіне. Аллаға шүкір, қазір хасиетті Рамазан айында ораза ұстау ұстайтын дейімі көбейіп келе жатыр, шүкір Аллаға дейміз. Жалпы соның барлығы күні кеше басталған тарауих намазынан біліне ме адамдарға, әрине, жамаатқа қарап? Кеше ғана тарауих намазын оқыдық. Сондықтан орталық Нұрғасыр мешітінде жамағаттың жылдан көп екендігін байқадық. Өйткені жылда жаңағы бірнеше сап артқа қарай тұратын болсақ, кеше ғана осы арт жақтан жаңағы жамағатымыз, біз сыймай жатырмыз, алға қарай, яғни жылжыңыздар деп жамағаттың көп екендігін байқап жатырмыз. Қаншалықты күннің ысы болуына қарамастан, яғни жыл санап ораза ұстаушылардың артып келе жатқанын көріп отырмыз. Яғни былай айтқанда көбісі жастар деп айтсақ болады, яғни 70-80% негізі жастардан тұрады. Сол дінге бет бұрып, ораза ұстауға, яғни қызығушылық танытып жатқан. Рахмет, бізге хабарласқан, студиямызға хабарласқан көрермен бар сияқты, қабылдап көрелік. Қайырлы таң. Саламатсыз. Тыңдап тұрмын. Имамға сұрағым бар. Мархабат. Былтыр бар, ораза ұстап едім. Бір мына жұмысқа жүрген күн ыстықта бас айналып, ауызға неше түрлі
бір нелер келіп қалады. Сол кезде бір оразамыз аш бүрдім де. Қалай айтады шыға, өзім бір шыдай алмадым деген сияқты ғой, тікесін айтқанда. Енді соған айтып жатып, басында, ортасында, аяғында үш рет ұстау болады деп сұрасыз ба? Соны білейін деп едім. Енді жалпы ораза бұл мынау ай туғаннан бастап ұсталады. Кейін қайтадан жаңағы ай туған кезде ол ашылады. Пайғамбарымыз хадисінде анық көрсетілген. Яғни биыл ораза 18-ші маусымда басталып отыр. 17-ші шілде күні айт, яғни 16-сы ең соңғы күн, 16-шы шілде. 29 күн биыл. Егер жаңағындай белгілі бір себеп болса, шынымен де жаңа бас айналып оразаны ұстауға өзінің денсаулығы жарамай жатса, шыдай алмай жатса, жұмыстың ауырлығына байланысты, онда әрине ашуға себеп болып есептеледі. Бірақ кейіннен ұстай алмаған күндерін, қазасын күніне күн, үш күн ұстай алмаса, үш күн, бес күн деген сияқты қазасын ұстау керек кейіннен. Енді әртүрлі жағдай болады. Денсаулығы жарамай жатса, Құран кәрімде Алла тағала ашық аятта көрсетеді. Егер Рамазан айына тап болсаңыздар, ораза ұстаңыздар. Ал егер сапарда болсаңыздар, немесе науқас болсаңыздар, кейін күніне күн толықтырыңыздар деп. Яғни адамның жағдайына байланысты. Мысалы айтатын болсақ, кейбір адамдар бар, сол уақытта сапарға шығып кетуі мүмкін. Яғни сол кезде бір күн, екі күн ұстай алмай қалса, оны кейін қазасын ұстау керек болып есептеледі. Ал сол сияқты науқастанып қалса, кейіннен соның күніне күн толықтыруымыз керек. Сапар деп, бұрынғы пайғамбарымыздың кезіндегі сапар мен қазіргі сапарды салыстыруға бола ма? Енді әрине, сапарда дейді, сапардағы мәселе машаққатқа байланысты емес. Мысалы айтады кейбіреулер, мен қазіргі кезде ешқандай қиыншылық көрмеймін сапарда. Барлығы рахат деп. Ол жердегі қиыншылық машаққат емес, себеп сапар. Сапарға шықтыңыз ба, міндетті түрде ол машақат болып қалуы мүмкін. Аяқ астынан бір жағдай болуы мүмкін. Сол үшін біреудегі себеп жаңағы жолдың қиын болуы не байланысты емес, сапар мәселесі. Яғни сапар болғаннан кейін қаншалықты жаңағы өзіңізге сенімді болсаңыз, жол тегіс жақсы болса да, бұл айтқанда қандай да бір сапардың қиындығы болатын болғандықтан сапарға шықтыңыз ба, сізге рұқсат. Бірақ мен сапарға шықтым, оразамды ашпаймын, ұстай беремін десеңіз өз еркіңізде. Құранда өткен ашық көрсетіледі. Егер сапарға шығып, оразаңызды жалғастырсаңыз, ол қайырлы деп айтылады. Яғни өткені кейіннен қаза ұстап жатуда адам нәпсісіне ауыр келеді. Адамдар барлық аузын ашқаннан кейін. Жаппай қоғам болып, жамағат халық болып ораза ұстаған кезде жеңіл болады негізінде. Енді сапарда болсаңыз да, оразаңызды ашпасаңыз, ол адамның өз еркінде. Түсінікті, енді осы жерде оразаның шарттары туралы айтып кетсеңіз. Енді ораза жалпы мұсылман адамға парыз амалдардың бірі, исламның бес парызының бірі, үшіншісі деп айтамыз. Егер балиғат жасына, яғни жететін болса, ер балаларда 12 жас деп көрсетіледі кітаптарымызда, қыз балалары 9 жасында. Енді ол балиғат жасында деген былай айтқанда ер жету жеңіл, оның ішінде отау иесі деп айтып жатамыз. Әне ер жетіп, ақыл есі кірген кезде әрбір ер балаға, қыз балаға ораза ұстау парыз болып есептеледі. Ораза, намаз да басқа құлшылықтардың барлығы. Сондай ақ оразаның басты шарты таң атқаннан бастап күн батқанға дейін, ішіп жеуден, нәпсі қалауларынан тыйылуымыз керек. Сондай ақ ораза дегеніміз тек қана ішіп жеуден ғана тыйылу емес. Ораза Пайғамбарымыз айтқандай, барлық жаман әдеттерден, жаман сөз айтудан, ашуланудан, барлық айтқандай жаман әдеттерден өзімізді аулақ ұстау. Егер тіптен сізге біреу тіл тигізіп, жаман сөз айтып жатса да, мен оразамын деп қана жауап беріңдер деген. Оған қарсы ашуланып, қарсы жауап берудің қажеті жоқ. Өзімізді ұстап, сабырлыққа шақырып өзімізді, айтқанда өзімізді ұстап қалуымыз керек, оразан екенімізді білдіруіміз керек. Сондықтан оразадағы басты шарт осы. Яғни адамның денесіне, ағзасына қандай да бір зат енетін болса, байтқанда сұйықтық дейміз, жалпы қағида бойынша ораза бұзылады. Яғни байтқанда су ішіп қойсаңыз, не болмаса
Мысалы айтатын болсақ, ораза ұстап жүрсіз, әлсіреп кеттіңіз, дәрігер айтты сізге бір система дейміз, жаңа дәрі салу керек тамырыңыздан. Сізге әл бер, күш беретін десе, онда да оразаңыз бұзылады, бірақ қазасын ұстайсыз күніне күн. Өйткені оразаңыз бұзылады ол жағдайда. Ал егер ұмытып, ораза екеніңіз ұмытып кетіп жататын жағдай болады. Ұмытып кетіп, тамақ ішіп отырасыз, бір кезде есіңізге түседі. Сол кезде бірден тоқтатасыз, ол оразаңыз бұзбайды. Ары қарай жалғастыра бересіз. Өйткені пайғамбарымыз айтқан, ол Алла Тағаланың сізді рызықтандыруы деп. Бір адам, егер ораза ұстап жүрген бір адам, осылай шай ішіп, тамақ ішіп отқанын көріп қалсаңыз, егер дейді ол адам әлсіз, денсаулығы әлсіз адам болса, оны бірден тоқтатпаңдар деп, ішіп жей алсын. Ал егер денсаулығы мықты адам болса, оған бірден ескертіп тоқтатыңдар деп. Яғни адамға байланысты да, енді бұл ұмыту жағдайы. Ал егер байқамай дейміз ғой, мысалы айтатын болсақ, байқамастан жағы аузымызды шайып жатқан кезде, тамағымызды шайып жатсақ, ондай кезде байқамай су кетіп қалса, онда қазасын ұстауымызға тура келеді. Яғни күніне күн. Байқамай ашып кетуі. Осы ретте иә, қазір жаз айлары күн ыстық. Ел жұрттың бәрі шомылуға барады, иә? Шомылуға бола ма ораза тұтып жүрген адамға? Енді бұл ораза біріншіден адамды төзімділікке, сабырлыққа тәрбиелеу. Сондықтан қатты жаңағы ыстықтап, қатты жаңағы былай айтқанда терлеп, қиналып кетпесе, жаңағыдай шомылмаған абзал. Өйткені шомылған кезде адамның жаңағы мұрнынан су жұтып қою жағдайы болуы мүмкін, құлағына су кіріп кетуі мүмкін, осындай жағдай болып қалуы мүмкін, оразасы ашылып кетуі мүмкін. Сондай ақ енді ораза жаңағы шыдамай жатқан жерде бетіңізді жууға, аузыңызды, мысалы жұмысқа байланысты, аузыңызды құрғап кетіп жатса, аузыңызды шайып жіберуге рұқсат. Бірақ жаңағы белгілі бір себеп болу керек. Шыдай алмай, терлеп, сондай жағдай болмаса, жаңағыдай сәл бір неге ыстыққа шыдамай, шыдамсыздық таныта беруімізге де болмайды. Рахмет әңгімеңізге, өте бір пайдалы әңгіме болған сияқты. Осы жерде қап әттеңей дейміз, өйткені бізге берілген уақыт. Шектеулі студиямызға келіп, біздің осындай сауалдарымызға жауап берген көрермендеріміз, сауалдарына жауап бергеніңізге алғысымыз білдіреміз, оразаңыз қабыл болсын. Әмін. Қымбатты көрермендер, студия қонағымызбен қоштасқанымен сіздермен қоштаспаймыз, бізбен бірге болыңыздар, кезек жарнамада.